Елімізде 23 маусым күні екі мереке – мемлекеттік қызметшілер күні және Қазақстан Республикасы полиция күні аталып өтіледі. Атаулы дата Кентау қаласында да жоғары деңгейде аталып өтті. Салтанатты шарада қала әкімі Жандос Тасов мереке иелерін құттықтап, құрмет көрсетті. Мемлекетіміздің әл-ауқатын арттыру, болашағын жақсартуға бағытталған мемлекеттік бағдарламаларды іске асырудағы мемлекеттік қызметшінің рөлін, оларға жүктелген міндеттің ауқымдылығын, маңыздылығын мемлекеттік саясатты іске асырушы, мемлекеттік қызметшілердің бүгінгі рөлі, мойнындағы міндеттері үлкен жауапкершілікті қажет ететіндігін атап өтті. Құрметті полиция қызметкерлері және қадірменді мемлекеттік қызметкерлер, мына сіздерді ішкі істер органының құрылғанына 31 жыл толуымен шын жүректен тойып, мынау бұл екі саланың бір күнде аталып өтуінде үлкен мағынасы бар. Өйткені мынау тәртіп сақшылары еліміздің тыныштығы мен тәуелсіздігін сақтау жолында талмай еңбек еткен болса, мемлекеттік әрбір өркениеттің өріне қадам басқан мемлекеттің ең басты тілегі оның идеясы мен саясатын алға апарушы мемлекеттік қызметкерлер екені белгілі. Мемлекеттік қызметші биліктің биік бейнесін іскерлік қабілетін көрсетеді. Халқымызда билігі мықты елдің тірлігі құтты болады деген дана сөз бар. Сондықтан да қашанда жүгі ауыр билік міндетін ауқымды және мақсатының биік болар барлық мемлекеттік қызметшілердің әрқашан жадында болуы керек. Мемлекеттік қызметшінің басты міндеті туған отаны мен халқына адал қызмет етумен бағаланады. Құрметті әріптестер, басты міндет елге қызмет деген мазмұны терең міндетті жауапты сөзді екенін еске сала отырып, әріптестеріміздің мемлекеттік қызметші деген абыройлы атаққа үнемі лайықты болуына тілектеспін. Мемлекеттік қызметшінің басты міндеті туған отаны мен халқына адал қызмет етумен бағаланады. Құрылысы бөлімінің бөлімі басшысының орынбасары Ерманов Елнұр Еркінұлы марапатталады. Келесі кезекте 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күні мерекесіне орай қалаға сіңірген еңбегі үшін төс белгісімен марапаттау рәсімін бастаймыз. Қалалық экономика және қаржы бөлімі басшысының орынбасары Османбекова Алия Асанқызы марапатталады. Қалаға сіңірген еңбегі үшін арнайы төс белгісімен. Және де еңбек ардагері Жіпсибаев Әбілқасым Қонақбайұлы марапатталады. Дәл осындай қалаға сіңірген еңбегі үшін төс белгісімен. Және де қала әкімінің арнайы алғыс хатымен қалалық ішкі саясат бөлімінің бас маманы Сейдахан Нұрсұлу Сейдахан қызының ата анасы Сейдахан Кенжебайұлы және де Раушан Орынхан қызы марапатталады. Дәл осындай арнайы алғыс хатпен қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің сектор меңгерушісі Жайықбеков Болысбек Бақытбекұлының ата анасы Бақытбек Исабекұлы Жанат Камалтайқызы марапатталады. Мерекелік шарада қаланың әлеуметтік экономикалық дамуына айрықша үлес қосып жүрген мемлекеттік қызметшілер мен тәртіп сақшыларына облыс және қала әкімінің алғыс хаты мен қалаға сіңірген еңбегі үшін төс белгісімен марапатталды. Сондай-ақ қалалық мәслихат төрағасының Аманат партиясының алғыс хаттары табысталды.